Алдарыңызда 6-шы классқа арналған 2-ші бөлімдік жиынтық бағалау. Бұл 2-ші бөлімдік жиынтық бағалау оқылым және жазылымнан тұрады. Жазылым кезінде кішкене шағын эссе жазатын боламыз, және оқылым кезінде біздер осы мәтінді кішкене қысқа мәтінді талқылап, 4 сұраққа жауап беретін боламыз. Тек қана жауабын беріп отырмаймын, әр сөйлемге тоқталып, аударып, оның мағынасын түсіндіріп, және осы 4 сұрақтың жауабы қай жерден алынды, соны көрсететін боламын. Олай болса, видеоның соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Greg likes to help his mom make cookies. Яғни Грег ол анасына печенье дайындасуға көмектескенді ұнатады дейді. Chocolate chip cookies are his favorite. Шоколадный жаңа печенье оның сүйіктісі. Яғни chocolate chip дегеніміз шоколад ұнтағынан жасалған печенье. Chocolate chip cookies. Міне, барлығымызда осыны сүйіп жейміз деп ойлаймын. His mom likes them too. Оның анасы да оны жақсы көреді. He adds the chocolate chips to the butter. Яғни ол шоколад ұнтағын тестіға, яғни қамырға қосады. Then he stirs them in. Содан кейін ол оны араластырады. Stirs, араластыру. He forms the butter into balls and places them on a baking sheet. Ол оны, яғни қамырды дөңгелек етіп, шар етіп дөңгелек дейді. Және оны, яғни қалпы бар ғой, пештің ішіндегі қалпы бар ғой, соған салады дейді. His mom places the baking sheet into the oven. Оның анасы жаңа қалыпты baking sheet дегеніміз, яғни пештің ішінде тұратын дөңгелек, немесе төртбұрышты қалып, соны baking sheet деп атайды. Into the oven, пешке салады. When the cookies are in the oven, Greg licks the last bits of butter from the bowl. Яғни печенье, яғни пеште пісіп жатырған кезде, Грег жаңа тостағандағы қалған жаңағы қамырды не істейді, жалайды, тестіні жалап жейді, яғни тәттілігін айтып жатыр. Бұл жерде ол тек қамырды емес, жаңағыдай нені айтып тұр, мына ұнтақты, шоколадтың ұнтағын айтып тұр. He can hardly wait for the cookies to be ready. Ол жаңағы печеньесі дайын болғанша шаққа күтеді дейді. In 30 minutes the cookies are finished baking. Яғни 30 минуттың ішінде печенье піседі дейді. The cookies are hot and yummy. Печенье өте ыстық және тәтті дейді. Енді сұраққа жауап берейік. What kind of cookies are Greg's favorite? Яғни печеньенің қайтары Грегтің сүйіктісі дейді. Сүйікті қандай печеньесі дейді. Яғни chocolate chip cookies. Бірдің жауабы міне. Мына сөзді мынаны жазбайсыздар. Chocolate chip cookies. Chip cookies. Мына бос орынға жазасыздар. Келесі. What does he do when the chocolate chips are in the butter? Яғни ол шоколад ұнтағы тестінің ішінде болғанда не істейтін еді ол? Ол оны араластыратын еді. He stirred them in. Араластырады. Where does he place the balls of butter? Яғни ол жаңағы тестіні, дөңгелек тестіні қайда орналастырады. Яғни into the on a baking sheet. Baking sheet-тің алдында on a деген сөзді жазамыз. Келесі, төртінші. What is the name for this text? What is the best name for this text? Яғни қандай тақырып осы мәтінге сәйкес келеді? Cookie дау ма, making cookies ба? Әрине, making cookies. Яғни печенье әзірлеу, дайындау деген мағынаны білдіреді екен. Енді оқылым тапсырмасы өте жеңіл, оны аяқтадық. Әрі қарай енді жазылым тапсырмасына тоқталайық. Бұл жерде write about your Sunday household chores. Яғни бір үйдің, яғни сенбі күнгі тіршілікті, біз үйдегі тіршілікті не істеу керекпіз? Үй жұмысын, яғни жазу керекпіз. Write about Sunday household chores. Яғни бір жексенбі күннің үй тіршілігін жазамыз. Үйдегі жұмыстар атқарылатын. Содан кейін мына төрт яғни план тұр. Сіздерге жоспар болса, жоспардан ауытқымау керекпіз. Write one sentence about Sunday. Жексенбі күнді бір сөйлеме суреттеп жаз дейді. Яғни мен былай жаздым. Sunday is a cleaning day. Sunday ол жексенбі күн, ол тазалық күн. Енді сіздер мынандай сөзбен алмастырып жазуға болады. Дәл осылай жазбаймын десеңіздер, себебі барлығымен бірдей болып кетуі мүмкін. Sunday is a мына cleaning day-дің орнына, мына cleaning day-дің орнына family day деп айтуға болады, иә? Отбасы күні. Себебі сол күні барлығымыз жиналып үй тірлігін жасаймыз, иә? Family day. Сөйлемді былай етіп бастауға ұмытпаймыз. Sunday is a дегенді ұмытпаймыз. Мен тек cleaning day-дің орнына family day деп жазатындарыңызды көрсетіп жатырмын. I live with my family in a big house. Мен отбасыммен бірге үлкен үйде тұрамын. I have two sisters, Clara and Sandy. Менің екі апам бар, Clara және Sandy. We share many chores with our parents. Біз үй тіршіліктерін бөлісеміз, яғни ата-анамызбен бөлісіп аламыз. I prefer the washing up every Sunday. Мен жаңағыдай
I usually help to my mother to tidy her room and clean up all house. Яғни, мен әдетте анама өзінің бөлмесін жинауға көмектесем, жиыстыруға және тазалауға, барлық үйді тазалауға көмектесемін дейді. My sister Clara is not keen on tidying up. Your room is always mess. Яғни, менің апам Клара ол жинағанды жақсы көрмейді, ұнатпайды, жаны сүймейді деген мағынада, иә. Оның бөлмесі әрқашан шашылып жатады. She likes doing ironing. Ол үтіктегенді, киімдерді үтіктегенді жақсы көреді деген мағынада. Sandy enjoys doing shopping. Sandy не істегенді ұнатады? Шопинг, сауда-саттық жасағанды ұнатады. Also likes setting the table. Сонымен қатар, үстел жайған, яғни тамақ дайындап, дастархан дайындағанды ұнатады. My father usually takes the rubbish out. Менің әкем әдетте қоқыстарды далаға шығарады. I like helping to my parents because they get tired every day to do the same things. Маған ата-анама көмектесуге ұнайды, себебі олар күнде шаршайды, бір затты жасай беріп шаршайды, яғни күнделікті жасайтын істері болғандықтан шаршайды деген мағынада, иә. Яғни they get tired, олар шаршайды, every day to do the same. Бір затты жасай бергеннен олар күнде шаршайды деген мағынада. Яғни мына жерде сұрақтардың барлығын қамтадым, яғни бір күнді жаңа бір сөйлеммен жексенбі күнін суреттеп жаздым. Содан кейін қандай үй тіршілігінің қандай жұмыстарын атқарасың, жаңа ата-анаңа үлкендерге қалай көмек бере аласың жазылды. Write about your feelings after help. Яғни өзің сезіміңізді, яғни міне мен ұнатамын деп бастадым, иә. Себебі олар күнде бір істі істегеннен шаршайды деген мағынада. Яғни соңғы жағында explain why it is important to help people дегенге, яғни бұл жерде не деп тұр? Адамдарға көмектесудің маңыздылығы неге, не үшін маңызды, соны түсіндір деп тұр, иә. Ал мына жерде мен екі цитата беріп отырмын, соның біреуін таңдайсыздар. Немесе сөйлеметіп жазуға болады, мен дегенмен цитатын жазған жөн көрдім, аудармасын тыңдайық. Use your gifts to teach and help others. Яғни тікелей аударайық, бұл кезде дейді, сыйлықты қолдан үйретуге және басқаларға көмек беруге. Яғни қолыңнан келгенді аянба деп тұр, иә. Қазақша қолыңнан келгенді аянба, яғни досыңа көмек бер, немесе біреуді үйретуге жалықпа, яғни сондай мағынада жазылып тұр бұл жерде. Еш көмегіңді аяма деп аударуға болады, иә. Use your gifts to teach and help others. Келесі. The greatest good is what we do for one another. Яғни ұлылардың ұлысы деп, немесе ең жақсы зат ол біреуге көмек берген деген мағынада екен бұл жерде.